Мен Алматы облысының Райымбек ауданына қарасты Шәлкөде ауылында туып, 1972 жылы осы Шәлкөде орта мектебіне бардым. 4-ші сыныптың 2-ші жартысынан бастап Қарасаз орта мектебіне ауысып, мектепті сонда бітірдім. Жалпы Шәлкөде мен Қарасаз бұл бір-біріне тиіп тұрған іргелес ауылдар. Қалың қазақ әйгілі Шәлкөде жайлауын Мұқағали жырлаған Қарасаз жақсы біледі ғой деп ойлаймын. Аядай ғана осы екі ауыл қалың қазаққа үлкен-үлкен мемлекет қайраткерлерін, ірі ғалымдарды, ақындар мен жазушыларды, өнер қайраткерлерін берген құтты мекен. Басқаларын айтпағанда Мұқағали Мақатаев пен Еркін Ибетановты айтсақ та жеткілікті ғой деп ойлаймын. Жалпы мен осындай құтты мекенде, Шәлкөдедей шұрайлы жерде, Қарасаздай қасиетті мекенде туғанымды мақтан етемін.